Жаңа Қазақстанды, жаңа Қазақстан, меніңді менін, өңірді өңір, сіңірді сіңір деп жүрген болсаңыз, видеоны соңына дейін көріңіз. Бұл видео ны мен ыңды ажырата алмайтын балалар мен ересектерге арналады. Ны мен ың дыбысын ажыратудың 3 оңай жолы туралы айтамын. Бірінші тәсіл және ең маңызды тәсіл осы. Ны мен ыңды айтқан кезде тілге мән беру керек. Ны деген кезімізде тіл алдыңға шығады. Мысалы, нан, тән, жан. Ал ың дыбысын айтқан кезімізде тіл артқа қарай шегінеді. Мысалы, аң, маң, тоң. Екінші тәсіл дыбысы арқылы анықтаймыз. Ны дыбысын айтқан кезімізде ның артында тұрады. Бұл тек айтылғанда ғана, жазғанда олай жазбаймыз. Ны, с, д деген кезімізде артында дыбысы естіледі. Тек айтқанда ғана естіледі. Жазылуда ны деген дыбыстың өзін ғана жазамыз. Ал ың дыбысын айтқан кезімізде ыңның алдында естіледі. Үшінші тәсіл, егер ың дыбысын айта алмасаңыз, ерніңіз м дыбысын айту керек. М дыбысын айтқан кезімізде біздің ерніміз бір-біріне тиеді. Ал сол ерінді бір-біріне тигізбеу үшін екі қолыңызбен еріндеріңізді ұстап тұрып, м деп айтуға тырысыңыз. Сол кезде ың дыбысы шығады.